Ал Ақжол партиясы атынан президент кандидаттығына үміткер ретінде тіркелген Дания Еспаева бүгін мемлекеттік тілден емтихан тапсырып, үш кезеңнен де мүдірмей өтті. Жазбаша жұмыста терең талдау жасап, қазақ тілінің нормасы бойынша сауатты сөйлеп шықты дейді комиссия мүшелері. Үміткер 2 сағаттан артық емтихан тапсырып, қазақ тілін өте жақсы меңгерген деген бағалып шықты. Дания Еспаева емтиханды бетін сипап, пісімілі айтумен бастады. Бірақ комиссия мүшелерінің алдында өзін еркін ұстап, іштегі қобал жауын көрсетпеуге тұрысты. Үміткер алдымен Ұлы даланың 7 қыры тақырыбында шығарма жазды. Тақырыпты жақсы меңгеріп, терең талдау жасаған. Одан кейін Мұқағали Мақатаевтың «Аманат» атты кітабын таңдап, оның 3 бетін зуылдатып оқып берді. Содан соң 15 минут бойы қоғам және демократия тақырыбында ой қозғады. Бірақ емтихан тапсырып шыққан соң ғана көзіне жас алды. Қасып жақсы сауатты сөйлейді де сауатты жазады деген. Ойын асық, және келеміз қазақ әдеби тілімен тексті.